Саламатсыздар ма? Бүгінгі талқылайтын тақырыбымыз өкпе аскультациясы және өкпені тыңдау. Және өкпе аскультациясы жалпы өкпедегі өкпеде патологиялық сырылдар бар ма жоқ па, соны көрсету үшін өкпе аскультациясын жүргіземіз. Өкпе аскультациясы жалпылама осы бастапқыда бөлменің жарықтығы мен жылулығына мән береміз. Жылулығы мен өкпенің жарықтығына мән береміз. Және өкпенің аскультациясын тыңдау барысында бастапқы осы бұғананың үсті жағынан тыңдап бастаймыз. Мұрынмен дем алып, ауызбен дем шығарамыз толықтай. Басты сәл солға қарай бұрамыз. Тағы. Және бұяқты тыңдап біткеннен кейін біз бұғананың өзінің үстіне тыңдамаймыз. Бұяқты бұғананың үстіне тек қана перкуссия жасаймыз, қаққылауды. Келесін тыңдайтынымыз ол бірінші қабырғаның төске бекітілген жерінен тыңдаймыз. Оны парастеналис деп атаймыз. Дем аламыз. Бұяқта екі жақтан салыстырмалы түрде тыңдаймыз. Және де пациенттің артынан сол қолымызбен упор беріп тұрамыз. Және де әрбір дем жұтып, дем шығарған кезде максималды түрде дем алып, максималды түрде дем шығаруын сұранамыз. Екіншісі қабырғада тыңдайтын жеріміз, ол бұғана ортасынан тыңдаймыз. Және де екі жақтан да, оң жақта, сол жақтан да салыстырмалы түрде тыңдап аламыз. Келесі үшінші қабырға бұғана ортасын тыңдаймыз. Келесі екі қолымызды мойынға қойып отырмыз. Және де бұяқта қолтық астына терең фондоскопты енгіземіз. Және де төртінші қабырға аралық тыңдаймыз. Екі жақтан да төртінші және бесінші қабырға аралық тыңдаймыз. Төртінші, бесінші қабырға аралық тыңдаймыз. Және де одан ары қарай тыңдамай қоюға болады, себебі ары қарай іш қуыс басталып кетеді. Келесі өкпенің арт жағын тыңдаймыз. Өкпенің арт жағында жауырынның үстінен бастап тыңдаймыз. Енді қолымызды бір-бірін айқастырып тұрамыз. Бұлақты айқастырып тұрған кезде екі жауырын ашылып, ортасында бұлшықеттер тырысады, және де өкпені тыңдауға оңайырақ болады. Қолын жібереміз. Және де қол жіберген кезде осы жауырынның төменгі жағын ғана тыңдаймыз. Рахмет. Және де бұяқта өкпеге жалпы сипаттама берген кезде, осы кеуде қуысына сипаттама берген кезде, ауру тарихында жалпы өкпеде басқа екінші тыныс белгілері жоқ, және де өкпеден визикуалды тыныс естіліп тұр дейміз. Визикуалды тыныс дегеніміз осы жалпы өкпеден шығатын сәл ғана F әрпіне ұқсас, жеңілдетілген F әрпіне ұқсас тыныс естілінеді. Ал жалпы және де бронхтарды есту кезінде бронхтардан былай айтқанда жесткий Х әрпі шығады. Жесткий Х әрпі ол храп ретінде шығады. Бронхтарды тыңдау ол осы кеңірдекпен төстің ортасына тыңдалынады. Ояқта дем алған кезде бағанағы айтқандай Х әрпі шығып тұрады.
рахмет. Бүгінгі өкпе аспектациясы осымен тамамдалды, рахмет.